Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 20 жыл толуына орай елбасы рақымшылық заңнамасын бекітіп қол қойды. Заң қабылданған соң талқыланбастан орындалуы тиіс. Бүгінгі бас тақырып осы жайында. Алдымен аптадағы жаңалықтарға тоқтала кетейік. Жаңа өзенде болған тәртіпсіздік әрекеттерінің 7 ұйымдастырушысы мен 36 белсенді мүшесі ұсталып қылмыстық жауапқа тартылуда. Олардың 29-ы қамауда, қалған 14-іне ешқайда кетпеу туралы бұлтартпа шарасы қолданылды. Бұл туралы бас прокуратураның ресми өкілі Нұрдәулет Сүйіндіков мәлім етті. Оның сөзіне қарағанда, қазіргі таңда аталғандармен қоса қылмыстық кодексінің түрлі баптары бойынша жауапқа Маңғыстау облысының ішкі істер департаментінің басшылары мен қызметкерлері, жергілікті атқарушы органдардың бұрынғы лауазымды тұлғалары және мұнай компанияларының топ-менеджерлері де тартылуда. Орын алған оқиғаның барлық жағдайларын толық және жан-жақты тексеру үшін барлық қажетті шаралар қолданылуы және маңызды деген кез келген ақпарат тексерілуде. Қырғызстан мигрантының Қазақстанда қайта тіркелу мерзімі ұзартылды. Қазақстан тарапынан келіссөздер барысындағы мәселелер Қазақстан президентінің қолдауына ие болған жеткізді. Бұл біздің мигранттарға қатысты. Енді Қырғызстан мигранттары 5 күн ішінде тіркеуге тұрып, 90 күн бойы қайта тіркеуден өтпей жүре алады. Бұған дейінгі жүйе бойынша мигранттар 30 күнде қайта тіркеуден өтуі тиіс болатын. Қазақстан президенті орындаушылар, фонограмма жасаушылар және тарату ұйымдарының құқығын қорғау жөніндегі халықаралық конвенцияны ратификациялау туралы Қазақстан Республикасының заңына қол қойды. Халықаралық конвенция азаматтың мәдени құқықтарын тәуелсіз мемлекеттер арасындағы зияткерлік меншілік мәселелері бойынша қатынастарды реттеуге бағытталған. Балықты заңсыз аулаушылардың өздеріне аулау күшейді. Қазақстан өңірлерінде осы әрекетке тосқауыл қоюға байланысты ауқымды шаралар басталды. Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылық министрлігі, Балық шаруашылығы комитеті төрағасының міндетін атқарушысы Бауыржан Жұмашевтың айтуынша, браконьерлер тәркіленген балық көлеміне қарай жауапқа тартылатын болады. Оларға айыппұл салынады және бас бостандығынан айыру шаралары да қолданылуы мүмкін. Аталған акцияға 500-ден астам мемлекеттік инспектор қатыспақ. Рақымшылық заң жобасы аясында атқарылған жұмыс барысында бірқатар кемшіліктерге жол берілген. Тергеушілер кейбір тұлғалардың тағдырын өзгертуге атсалысып, рақымшылықты өз тарапынан жасамақ болған. Бұл әрекет қаншалықты жүзеге асырылды? Қазақстанда рақымшылық заңның жобасы айтылу даталарға және халықтық мерекеге байланысты президенттің өзімен қабылданады. Ресми деректерді саралап көрейік. 1991 жыл 16 ақпан Қазақстан Республикасында алғаш рет рақымшылық заңы қабылданды. Ол тәуелсіз ел болып құрылуымызға байланысты болатын. 1994 жыл 5 қазан Қазақстан Республикасында халықаралық отбасы күніне орай қабылданды. 1996 жыл 15 шілде Қазақстан Республикасында жаңартылған конституциясының 5 жылдығына қарсы бекітілген. 2000 елімізде рақымшылық жасау туралы заң жобасы тәуелсіздігіміздің 20 жылдығына орай қабылданды. Аталмыш заң аясында зейнеткерлер, кәмелет жасқа толмағандар, аяғы ауыр баласы бар әйелдер және мүгедек жандар бостандыққа шығуға мүмкіндік алды. Рақымшылық заңы 2012 жылғы 22 қаңтарға дейін қылмыс жасаған жандар осы заңға сәйкес тағылған айыптан босатылады. Рақымшылық туралы заң осымен 9-ші рет күшіне енген екен. Ал биыл қолданысқа енген рақымшылық заң шеңберінде 16 мыңға жуық сотталғандар босатылмақ. Олардың 2200-і бас бостандығынан айырылғандар. Қалғандары әлі түрмеге түсе қоймаған, яғни жеңіл және орта деңгейлі қылмыс жасағандар үшін сотталғандар. Рақымшылық заңның заңды күшіне енгенде, мысалы, бір айдан астам уақыт өтіп жатыр. Осы аралықта облыс соттарымен 82 тұлғаға қатысты рақымшылық заң қолданбаған сот залынан қамаудан босатылды. Оның ішінде төртеуі кәмелет жасына толмағандар, төртеуі әйел, қалғандары ер азаматтар. Осы 82 қылмыстық істің 12-сі онша ауыр емес қылмыс санатындағы, қалған 70-і орта дәрежелі қылмыс санатында. Жалпы осы 82 қылмыстық іс бойынша прокуратурада осы заңдылықты қадағалау мақсатында наразылық келтіру арқылы сот үкімін заңдастырып, сот тарапынан қолданылмаған рақымшылық заң актілерін прокуратураға наразылығын қолдануға. Оған мысалы кететін болсақ, өкімет өкіліне және бұзақылық әрекеттері үшін 2 жыл 6 айға бас бостандығынан айырылған Төлебай аудандық сот үкіміне прокуратура тарапынан наразылық келтіру арқылы
21 ақпан 2012 жылы облыс соттың апелляциялық сатысында прокурордың наразылығы арқасында Сейдакулов рақым заңын қолдану арқылы сот залынан қамаудан босатылды. Сотты болғандар үшін жасалып жатқан шара, оларға мемлекет тарапынан жарияланған рақымшылықты жерлестеріміздің бірі қолдаса, кейбірі қарсы пікірлерін білдіруде. Каждый заслужит второго шанса. Қолдаймыз, енді аламыз қолдамағанда. Несияға мен қарсымын. Если ол, конечно, өзінің сол қылмысын неге орындап шықпай? Жұрттың бәрін амиссияға жарылып жатыр. Өткенде телевизордан айтып жатыр мысалы. Мысалы, анау байқамай жасап қойған жастардың арасында қылмыстары кешіріліп жатыр. Осы тұрғыдан мысалы не айтасыз? Байқамай қалайша қылмыс жасайды адам? Байқамай сүрініп кетуі мүмкін, ал қылмыс жасауға бола ма? Күнәсіз адамдар кеткендер жарыса көп шығатын болды. Жалпы жақсы шығар деп ойлаймын. Бұл заң жайында халық арасында насихат сауатты жүргізілу керек. Өйткені босатылғандар жазадан толықтай құтылды деген сөз емес. Олар арнайы есепте тұрады және бақылауда болады. Рақымшылық заңының қолданылып, қылмыстық істердің қысқартылуы немесе қылмыстық іс қозғаудан бас тарту туралы қабылданған шешімдер бұл тұлғалардың түпкілікті жазадан босатылды деген түсінік қалыптаспау керек. Бұл дегеніміз Қазақстан Республикасы қылмыстық іс жүргізу кодексінің 37-ші бабының талаптарына сәйкес, бұндай ретте рақымшылық заңы қолданылған жағдайда сол тұлғаға қатысты қылмыстық іс ақталмайтын негіздермен қысқартылып отыр. Яғни бұл осы азаматқа рақымшылық заңын қолдану оны түпкілікті ақтап жіберді деген түсінік дұрыс түсінік емес. Рақымшылық заңын қолданып өндірістегі қылмыстық қудалау органдарының өндірісінде болған қылмыстық істер қысқартылғанда немесе қылмыстық іс қозғаудан бас тарту туралы қаулы қабылданғанымен егер осы қылмысты жасаудың нәтижесінде жәбірленушілерге материалдық моральдық шығын келтірген жағдайда жәбірленушілер азаматтық іс жүргізу тәртібімен сотқа материалдық және моральдық шығынды өндіріп алу туралы талап арызбен жүгінуге құқылы. Яғни бұл заң материалдық моральдық шығынды өндіріп алу құқығынан шектемейді. ...2 мекемесінен де 7 сотталған азамат босатылған болатын. Әйелдер колониясынан 8 сотталған азаматша босатылған. Осы күнде қазір қанша азамат мекемеден босатылды, жалпы босандыққа шықты? Жалпы осы күнде 34 адам босандыққа шықты түзеу мекемелерінен. Рақымшылық заңына кімдер ілігеді? Әрине, кез келген сотта азамат ол тізімге түсе бермейді. Кешірілім жасалынатындар оларға тағылған ай бойынша арнайы баптарына қарай іріктіріледі. Оның үстінен қозғалған қылмыстық бабы жеті қаралып, іс құжаттарының рақымшылық заңына сәйкестігі тексеріледі. Ал іс жүзінде оның заңдылығын прокуратура қызметкерлері бақылап, тексеру жүргізеді. Практикада түрлі деректердің тіркелгенін бұқаралық ақпараттар құралдарына хабарлап та жүр. Мәселен, осы заңға мүлдем ілікпейтін тұлғалардың құжаттарын рақымшылыққа дайындаған погондылардың әрекеттері мен тыңдырған істері арнайы тексеру кезінде анықталған. Құжаттарын зерделеу барысында басқа азаматтар қатысты шешім қабылданбаңды, яғни жеке өндіріске бөліктенбей, қылмыстың өзі барлық алатты қысқарып кетеді. Сондықтан бұл шешім заңсыз деп табылып, прокуратура тарапынан бұл шешім бұзылады, қосымша тергеуге жол берілді. Қазіргі таңда басқа азаматтарды анықтау бойынша жұмыстар жүргізілуде, тергеу амалдары жүргізілуде. Жалпы бұл жерде кімнің қателігі? Бұның қателігі тергеушінің қателігі болған. Осы тергеуші Қабаев деген тергеуші, Абай полиция бөлімінің, ол тағы да Оразбаев қатысты азамат қылмыс бойынша да тура сондай заңбұрыштар жол берілген. Яғни басқа азаматтар қатысты бөлікте емес, Оразбаев қатысты шешім қабылдаған, ол да бұзылған. Тергеуші Қабаев қатысты тәртіп өндіріс қозғалып, оңтүстік қазақстан облысы ішкі істер департаментіне жолданған. Сонымен қатар аталған бағытта біз қылмыс қозғаудан бас тарту шешімдерінің заңдылығын да тексереміз. Себебі қолда болған тексеру материалдары бойынша іс қозғалмайды. Жаңа заң сәйкес олар осындай заңға сәйкес екі келісім бойынша қылмыс қозғаудан бас тарту шешім қабылдайды. Сондықтан осындай біз 8 құжат бойынша 7 адам қатысты құжаттарды бұзғанбыз, себебі заңсыз болған. Оның бұзу себептері мысалы Отырар ауданы тергеуші азамат Зұлпаров арызданады.
осындай менің үйіме бірнеше рет азаматтар кіріп, мал қорамның малдарын ұрлайды деп арызданады. Осы алдын-ала тексеру амалдарын Бұйрабаев деген тергеуші жүргізеді, отырар полиция бөлімінің тергеушісі. Оның Құлымбаев пен Смайыл деген азаматтар анықталады. Алайда олар, иә, осы күдікті ретінде. Алайда олардан келісім алынбай, қылмыс қозғаудан бас тартады. Именно рақымшылық заңын қолдана отырып. Біз тексерген барысында оның келісімі жоқ болып шығады. Мәселен, Оразбек есімді азамат ұрлық жасаған үшін 5 жылға бас бостандығынан айырылған болатын. Осы заң негізінде ол темір тордың арғы жағында 1 жыл 4 ай ғана болды. 167-де 2 түзеу мекемесінде қамауда болған. Бұл түрмеде жұқпалы дертпен ауыратындар жазасын өтейді. Я уже 30 лет болею туберкулезом уже. Бірінші мақсатым емделіп алу. Содан жұмысқа орналассам ба деймін. Бұл өмір ғой, қиыншылықтарға төзе білу керек. Сотты болғандар бостандыққа шыққанда немен айналысады? Қазір қоғамды осы мәселе толғандырады. Осы ретте арнайы құрылған мемлекеттік орталықтың бірі оларға көмек көрсетуге кірісті. Бұл мекеменің жұмысы сотты болғандарды жұмысқа орналастырумен ғана шектелмейді. Бейімдеу, түзеу мекемелерінен босаған азаматтарды бейімдеу және оңалту орталығы ашылды. Сол оңалту орталығына бүгінгі таңға түзеу мекемелерінен босаған азаматтармен жұмыс істеу. Ол азаматтардың құжаттарын рәсімдеу, ол азаматтарды жұмыспен қамту және басқа да көптеген әлеуметтік көмектер көрсету. Дәл бүгінгі таңда қазір бір результаттар бар ма? Бүгінгі таңғы 2000 құжат көмектесіген немесе бағана жұмысқа орналастырған. Әрине бар, иә. 2011 жылы босаған азаматтардың тізімі бар бізде. Ол тізім бізде қылмыстық атқару жүйесінен және ішкі істер басқармасынан алынған. Солардың мәліметі бойынша алынған тізім. Сол тізімде 290 адам 2011 жылы босаған болса, біздің жаңағы оңалту орталығындағы әлеуметтік қызметкерлер анықтау жұмыстарын жүргізді. Анықтау жұмыстарын жүргізу барысында 290 адамның ішінде 110 адам мысалы ол мекенжайлар бойынша тұрмайды екен, көрсетілген мекенжайлар бойынша тұрмайдыны анықталды. Және 73 адам жұмыспен қамтуға мұқтаж. Жұмыспен қамтуға мұқтаж, сол 73 адамның біз құжаттарын рәсімдедік. Енді 35 бүгінгі таңға 35 адамның құжаттары рәсімделіп бітті. Енді біз жұмыспен қамту орталығы бар бізде. Жұмыспен қамту орталығы арқылы 35 адамды біз әлеуметтік жұмыс орындарына жолдаймыз. Мамандықтар болмаған жағдайда бізде жұмыспен қамту орталығы арқылы және өзіміздің жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі арқылы қайта оқыту, қайта даярлау біз жібере аламыз. Ол жерде көптеген мамандықтарға, мысалға айтатын болсақ, жүргізуші, аспазшы, электрик дейді. Сонда сияқты жаңағы әйелдерге де, ер адамдарға да мамандықтар көп. Сол мамандықтар бойынша 2-3 ай оқытылады, содан кейін ол тегін оқыту. Тегін оқытудан кейін, бітіргеннен кейін біз оны жұмыспен қамтаймыз. Мысалы, ағымдағы бос жұмыс орындарға жібереміз, тұрақты. Немесе әлеуметтік жұмыс орындарына жібере аламыз. Жалпы рақымшылық заң орындалып аяқталуына 6 ай уақыт қалды. Осы жарты жылдың ішінде заңға іліккендердің материалдары толықтай рәсімделіп бітуі керек. Рақымшылық заң аясында бостандық алған азаматтарымыз енді баяғы әккі әрекетіне бармастан оң бағытты таңдайды деген ойдамыз. Жай сөзбен айтқанда өмірлерін ақпарақтан бастайды. Амандықта жолыққанша ағайын.